Баршаңызға қайырлы күн, менің сүйікті оқырмандарым, көрермендерім. Менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздермен осындай өте дәмді, қытырлақ болып пісетін котлеттің рецебімен бөліскім келіп тұр. Олай болса, видеоны соңына дейін қарап, каналға тіркелмеген болсаңыздар, каналға тіркеліп, достарыңызбен бөлісіп, комментарий жазып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Ең бірінші ыдысқа сүтті құйып алып, оған осылай кесілген бөлке нанын салып, батырып, 10-15 минутқа қойып қоямыз. Нан сүтті өз бойына тартып алуы керек. Одан кейін пияз бен картопты үккіштен өткізіп аламыз. Үккіштен өткізіп болғаннан кейін осындай сүзекінің көмегімен артық суларын сығып алатын боламыз. Картопты да дәл солай жасайтын боламыз. Неге десеңіздер, біздің қазір етіміз қатты сулы болып кетпеуі қажет. Сол үшін міндетті түрде артық суларын осылай сығып алған дұрыс. Егер бұндай сүзекі болмаса, үйде марлының көмегімен де сығып алуға болады. Енді бір жұмыртқаны жарып саламыз. Одан соң дәміне қарай аздап тұз және де қара бұрыш себеміз. Одан соң жаңағы біздің сүтке бұққан нанымызды алып, осылай салып, барлығын жақсылап қолмен езіп, мыжып, жақсылап араластыратын боламыз. Котлетті жасау үшін кез келген шегілген етті пайдалануға болады. Тауықтың етін пайдалансаңыздар да болады. Ал менде мына жерде жаңағы сиырдың етін пайдаландым. Фаршымызды жақсылап араластырып алғаннан кейін, осылай қолымызға сиятындай етіп, дөңгелектеп алып, жақсылап ұрғылаймыз қолымызбен. Неге десеңіздер, арасындағы ауасы шығуы қажет. Содан соң барып бір қалыпқа келтіреміз, яғни қалыңдығын қатты қалың немесе қатты жұқа етпей, орташа қалыңдықта осылай жасап аламыз. Және де сыртын өз қалауларыңыз бойынша ұнға аунатсаңыздар да болады, ал мен панировочный сухариді пайдаландым. Барлығын осылай бір қалыпты етіп жасап аламыз алдын ала. Одан кейін табадағы қызып тұрған майымызға осылай салып, бірінші бір бетін жаңағы орташа жылдамдықта қойып оттың астын қызарғанша пісіріп аламыз. Бір беті қызарғаннан кейін екінші бетіне ауыстырып, келесі бетін пісіретін боламыз. Котлеттің жақсы пісуі үшін басында оттың асты қатты болады. Одан кейін котлеттерді ішіне салғаннан кейін оттың асты міндетті түрде жай отта пісуі қажет. Ал егер дәл солай қатты отта пісіре беретін болсақ, арасы шикі болып қалуы мүмкін. Піскен котлетімізді осылай орамалдың немесе қағаздың үстіне саламыз. Артық майлары сіңірілуі қажет. Енді дайын болған котлетімізді осылай тарелкаға әсемдеп салып, қасына кез келген гарнирді ұсынсаңыздар болады. Менде картофельный пюре және де көкөністермен әсемдесеңіздер болады. Немесе арнайы подлив жасасаңыздар да болады. Мен осылай көкөністермен жасап, үстіне көкшеп септім. Дәл осы рецептпен пісірілген котлетті біз отбасымызбен, бала-шағамызбен өте қатты сүйсініп жедік. Сіздер де дәл осы рецептпен жасап, отбасыларыңызды қуантсаңыздар болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер, каналға тіркеліп, лайк басып, менің еңбегімді бағалауды ұмытпаңыздар.